Алдыңыздағы адамның өте ақылды екенін бірден түсінген кезіңіз туралы айтып беріңіз. Колледжде бір студент бар еді, ол бәріне тегін көмектесетін, өзіне еш пайда іздемей адамдарға көмектескенді жақсы көретін. Оның ойынша білім алғысы келген әркімге мүмкіндік болу керек. Бұл жігіт қарапайым бірінші курс студенті болатын. Бірақ кез келген пәннен түсіндіріп бере алатын. Егер тақырыпты өзі әлі оқымаған болса, адамдардан оқулықты алып, сол жерде оқып шығып, тез түсініп, қарапайым тілмен бәрін жеткізетін. Көпшілік таң қалатын. Ол материалды алғаш көріп тұрса да, бірден түсіндіріп бере алатын. Осының бәрін ол жасырған жоқ. Біреу сұраса, сабырмен бәрін айтып беретін. Жігіт мұны мақтан қылатын себеп көрмейтін. Оның тез үйреніп, нәрселерді түсіну қабілеті мүлдем басқа деңгейде еді. Бұл адам қазір немен айналысып жүр? Ол өнертапқыш болып кеткен. Бірнеше зат ойлап тапты. Оның екеуі әлі күнге дейін адамдардың өмірін сақтап жүр. Кейін ковидпен ауырып, ұзақ уақыт сырқаттанды. Қазір бұрынғыдай емес, күші азайған. Аздап ойланса да қатты шаршап қалады. Мұны жүктемелік дерт дейді. Оның үстіне ауыр депрессиясы бар. Ол колледжге дейін-ақ болған. Бірде профессорға сұрақ қойғанда, ол жай ғана білмеймін деді. Бірақ артынша 10 минут бойы қалай жауап іздейтінін түсіндіріп берді. Ең қарапайым негіздерден бастап ойды біртіндеп құрастырып шықты. Сол кезде мен түсіндім, ақылды адам деген бәрін жаттап алған емес, ақылды адам білмейтін нәрсесін де түсініп алатын адам. Сыныптасым физикадан бітіру емтиханына калькуляторды алуды ұмытыпты. Содан бар болғаны 98% алғанына аздап жылап қала жаздады. Менің бір өте ақылды досым бар, бірақ алғаш танысқанда оны қатты баяу адам деп ойладым. Ол жиі ұзақ уақытқа қарап қалады да сырт көзге ештеңе естімей тұрған сияқты көрінеді. Оның үстіне ол ақш-тың оңтүстігінде өскен. Сөйлеуі баяулау, Луизианаға тән мәнерде. Бұл біздің жаңа Англиядағы жылдам дауысты сөйлесу стилімізге мүлдем қарама-қарсы. Бірде кәдімгі жай әңгіме бастадық. Сол өсіретін тоғандар жайлы. Бірнеше минуттан кейін әңгіме химия сабағына айналып кетті. Артынша философияға кіріп, басым айналып кетті. Сол кезде түсіндім, оның ойлы қарасы бос-бас емес, керісінше миы мыңдаған ойды қатар өңдеп, қайсысын айтуға болатынын таңдап жатқан екен. Менде де сондай бастық бар. Бір әріптес бірде шағымданды. Ол жауап бермей ұзақ үнсіз тұрады. Адамдарды елемей тұрған сияқты көрінеді деп. Сонда мен оған, саған тез жауап керек пе, әлде дұрыс жауап па, дедім. Мен үшін ең мықты адамдар бірден күлкілі қалжың ойлап тауып, оны әңгімеге табиғи түрде қосып жіберетіндер. Ойлануға 1 минут емес, тура 1 секунд жеткілікті. Сөйтіп әңгіменің ырғағын бұзбайды. Мұндай қабілет үшін кейін ой-өріс, адамдарды түсіну және тілді жақсы меңгеру керек. Шынымен әсерлі өнер. Қызығы, бұл қабілетті жаттықтыруға болады екен. Өзімді аса ақылды адам деп санамаймын. Бірақ таныстарым арасында мені тез қалжың айта алатын адам деп біледі. Бұл көбіне тұрақты тәжірибенің нәтижесі. Маған ол СДВГ мен күресудің бір жолы да болып тұр. Қысқасы, адамдармен сөйлесу кейде оңайға соқпайды. Сондықтан мен көбіне жағдайды қалжыңмен жеңілдетуге тырысамын. Немесе ең болмаса біреуді күлдіргім келеді. Сол үшін үнемі сөз ойлап, тауып бірден импровизация жасаймын. Қалай шыққанына басқалар баға береді. Бірақ адамдар әлі күліп жүрсе, кейде сыпайылықтан болса да, демек бәрі жаман емес. Оның үстіне менің беделім де, қалжыңдарым да бағаланатынын көрсетеді. Ал егер осыны жақсартқыңыз келсе, жай ғана қалжың айта беріңіз де, қайсысы өтеді, қайсысы өтпейді, соны бақылаңыз. Әдетте адамдар жақсы қалжыңды есте сақтайды, ал сәтсізін тез ұмытады. Тек біртүрлі ыңғайсыз жағдайға тап болмасаңыз болды. Ондай көпшілігінде өте сирек кездеседі. Мен Гарвардта оқып жүргенде көп таныстарым емтиханға 1 апта қалғанда кәдімгідей өмірден қол үзіп кететін. Шынымды айтып тұрмын. Олар тек тамақ ішіп, ұйықтап, душқа түсіп дайындалатын. Таңнан кешке дейін сынақ тапсырмаларын шешіп, материалды қайталап, басқа ештеңемен айналыспайтын. Біздің курста бір жігіт бар еді. Ол мүлде дайындалмайтын сияқты көрінетін. Әрине оқыған шығар, бірақ басқаларға қарағанда әлдеқайда аз.
Соған қарамастан нәтижелері топтағы көпшіліктен жақсы болатын. Бірде одан қалай істейсің деп сұрадым. Ол иығын қиқаң еткізіп, маған әдетте бір рет оқып шығу немесе мұғалімнің бір рет көрсеткенін көру жеткілікті. Содан кейін ұзақ уақытқа есте қалады, деді. Апталар өтсе де еш қиындықсыз бәрін қайталап айтып беретін. Тақырып қаншалықты күрделі болса да, шынымды айтсам, оған қатты қызықтым. Өзгертілді. Айтпақшы, ол жігіт нағыз ақымақ еді. Заң факультетінде Тони деген жігітпен бірге оқыдым. Ол Флоридадан келген кәдімгі ауылдың қарапайым жігіті сияқты көрінетін. Бойы аласа, жайбарақат, дауысы да бір түрлі жайбарақат адамға ұқсайтын. Әрқашан өзін әзілге қосып жүретін. Бірде сабақтан кейін барға бардық. Сонда білдім. Ол сап тестінен ең жоғарғы 1600 балл алып, елді бітірген екен. Мен оны ешқашан уайымдап жүргенін көрмеппін. Басқаларға қарағанда әлдеқайда аз оқитын. Бірақ емтихандарды бәрімізден жақсы нәтиже көрсететін. Оның ата-анасы 10 сыныптан ары оқымаған, ал інісі тіпті аңғал күлкілі болатын. Тониді әлі күнге дейін кейде еске аламын. Екінші курста бізде дифференциалдық теңдеулер емтиханы болды. Бір жігіт ұйықтап қалып, емтиханға 10 минут қалғанда оянды. Үйден асығыс шығып, оқулығын ұмытып кеткен, ал емтихан ашық кітаппен болатын. Бізге алдын ала оқулықты міндетті түрде алып келіңдер деп ескерткен. Көпшілігі солай істеді. Бірақ емтихан бәрібір өте қиын болды. Ал ана жігіт емтихан үстінде барлық формулалар мен әдістерді өзі шығарып алды. Басқалар кітаптан қарап отырғанда ол нөлден қайта жасап шықты. Соған қарамастан нәтижесі ең үздіктердің қатарында болды. Баяғыда бір отбасын білетінмін. Күйеуі алыс жолға шығатын жүргізуші еді. Жұбайы көбіне бірге жүретін. Жолда уақыт өткізу үшін оған кітап оқып беретін. Кітаптар ағылшынша болатын. Бірақ ол бірден венгер тіліне аударатын. Тоқтамай, ойланбай, кідіріссіз, аудармамен таныс адамдар біледі. Бұл жай ғана сөзді алмастыру емес. Венгер тілі ағылшыннан мүлдем бөлек. Сөйлем құрылысы да басқа. Әлі күнге дейін қалай істегенін елестете алмаймын. Жалғыз түсінікті болжамым, ол мәтінді бірнеше сөйлем алға қарай оқып, есте сақтап, сол кезде алдыңғы бөлікті аударып айтып отырған. Шынымен таңғаларлық. Колледжде мен бір бөлмеде тұрған жігіт бар еді. Сырт көзге кәдімгі скейт растаман сияқты көрінетін. Бірақ ол небәрі 17 жаста, ал магистратурада оқып жүрді. Бірде сөйлесіп отырып білдім. Ол бұған дейін дарынды балаларға арналған элиталық мектепте оқыған екен. Тіпті ең үздіктерге арналған бөлек бағдарламаға қатысыпты. Университетпен арнайы келісім жасап, стипендия алған. Соның арқасында бірден 3 мамандықты қатар оқыды. Мехатроника, электротехника және бағдарламалық инженерия. Үшеуін де шамамен 1 жылдың ішінде бітіріп шықты. Кейін практикалық емтихандар мен қағаз жұмыстарын жапты. Сол кезде ол автомобиль инженерия бойынша магистратура оқып жүрген еді. Себебі 18 жасында алғашқы көлігін аларда машинаны толық түсінгісі келген. Мені қатты таң алдырғаны оның оқу тәсілі. Әр таң сайын шамамен 5-ке таман тұрып, душқа кіріп, 1 сағат оқумен айналысатын. Ол дегеніміз материалды бір рет оқып шығу ғана. Конспект жоқ, жаттау жоқ, ұзақ дайындық жоқ. Бір рет оқиды да қояды. Содан кейін таңғы асын ішіп, қалған күнін кәдімгі жасөспірім сияқты өткізетін. Скейт тебетін, достарымен жүретін, демалатын, бірақ оқумен айналыспайтын. Кешкі 7-де тағы душқа кіріп, 1 сағатқа отырып, сол материалды қайталап, шамамен 9:30-да ұйықтайтын. Бірде ол маған бұл жүйенің ғылыми логикасын түсіндірді. Айтуынша, таңертең ми ең жақсы жұмыс істейді. Сондықтан жаңа ақпаратты дәл сол кезде қабылдау тиімді. Күндіз ол әдейі демалып, спортпен айналысып, достарымен сөйлесетін. Мұны миға жағымды әсер деп санайтын. Ал кешке ұйықтар алдында сол материалды қайта қарап шығатын. Ұйықтаған кезде ақпарат миға жақсырақ бекіп қалатын. Тіпті душтың өзі осы жүйенің бөлігі еді. Ол әдейі миын душтың оқудың басталатын белгісі ретінде қабылдауға үйреткенін айтатын. Біртүрлі режимді ауыстыратын тетік сияқты. Жалпы өмірінің әрбір тұсын барынша ыңғайлап алғандай көрінетін. Бірақ соған қарамастан өзін жансыз оқу машинасына айналдырған жоқ. Ең қызығы осындай ақыл деңгейі мен әдеттеріне қарамастан, күнделікті өмірде ол кәдімгі қалыпты әрі өте жағымды адам болып қала беретін.
Мен көрген ең ақылды адамдар сұраққа бірден жауап бермейді. Әдетте аз уақытқа үнсіз қалады, ойында түрлі нұсқаларды саралап жатқандай. Мен де сондайды көргенмін. Бірде бір жігіт аз ғана ойланып, маған қарады да бәрін соншалықты анық әрі түсінікті етіп түсіндірді. Менде ешқандай сұрақ қалмады. Содан кейін ол жай ғана өз ісіне қайта кірісіп кетті. Тамашалағаныңа рахмет. Каналға тіркелуді ұмытпа. Ұнаса лайк бас, комментке қандай ақылды адамды кездестіргенің туралы жазып кет.